армысыздар ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат студияда мен ақерке бектас сурдоаудармашы шұрын жанғабыл қызылорда облысы жаңақорған ауданында қатты жел соғып ауылдың астан кестеңін шығарды дауылдан бес ғимараттың шатыры ұшып кеткен дәл қазір өңірдегі тілшіміз әділбек серікұлы скайп арқылы байланысқа шығып жағдайды баяндауға дайын әділбек қайырлы дауылдан зардап шеккендер бар ма қайырлы күн ақерке төтенше жағдай департаменті мамандарының мәліметінше тұрғындар тарапынан жарақат алып зардап шеккендер жоқ дегенмен кент орталығындағы екі қабатты көппәтерлі тұрғын үй шатырсыз қалды мұнан бөлек аудан әкімдігі қаржы бөлімімен екі білім беру нысанына желден айтарлықтай зиян келген қазір дауылдан кейін бүлінген нысандарды қайта қалпына келтіріп жатырмыз дейді мамандар сондай ақ қатты желден бірқатар елді мекен жарықсыз қалып электр подстанциялары авариялық жағдай келген жаңақорғандағы жағдайға байланысты алдағы уақытта да тың ақпаратпен бөлісетін боламыз ақерке рахмет қызылордадан тікелей байланысқа қосылған әріптесім әділбек серікұлы түркістан облысының кентау қаласында да желдің жылдамдығы секундына 30-40 метрге жетіп әлеуметтік нысандар мен тұрғын үйлерге зақым келді тау тамырымен кеткен ғой мына тамыры жұлынып мына тамыр қалада бес электр бағанасы бөлініп тұрғындар жарықсыз қалды шатыры ұшып кеткен мектеп пен балабақша уақытша жұмысын тоқтатты төрт көліктің үстіне ағаш құлаған көп қабатты екі үйдің шатыры ұшып қалалық полиция бөлімінің ғимаратына да зақым келген қазір қала тазартылып жатыр табиғи апаттан келген шығын көлемі есептелуде ә, келіп түскен сай зардап шеккендер қайтыс болғандар қаза тапқандар жоқ сондай ақ кентау қаласының аумағында төтенше жағдайлар департаментінен және жергілікті атқарушы органдардың қызметкерлері бірлескен түрде осы желдің салдарын жою жұмыстарын жүргізуде қазіргі таңда жаңа жоғарыда айтқанымдай аудандық қалалық әкімдіктермен комиссиялар құрылып шығындардың толықтай қанша ә, болғанын анықтау жұмыстары жүргізілуде ал кешегі топан судан сарағаш аудандағы бағыс ауылына баратын жол жарамсыз болып қалды көлік қозғалысына шектеу қойылды нөсер жауыннан 6 бірдей ауылды су басты қазығұрт ауданында табиғи апаттан келтірілген шығын көлемі есептеліп жатыр әзірге анықталғаны 2 ауданда жетпістен аса үйдің ауласына су кіріп бір тойхана мен 16 алты шаруашылық нысанның су шайып кеткен су басқан аумақтардан елу адам эвакуацияланып барлығы туысқандарының үйлеріне таралды сондай ақ екі ұсақ мал өлкен. түркістандықтар нөсерден зардап шегіп жатса маңғыстау облысының тұрғындары жаңбыр тілеп тасаттық жасады теңіз жағалауына шамамен үш мыңнан астам адам жиналды оларға өңірдің бас имамы әнуар ежанов жаңбыр тілеу намазының мағынасын түсіндірді содан кейін көпшілік маңғыстау өңірі үшін жуын тілеп арнайы дұға оқыды айта кетейік аймақта екі жылдан бері қуаңшылық салдарынан ресми дерек бойынша бір жарым мыңға жуық мал аштан қырылған майлықожа атамыз айтқандай ғой адамның күні бармасын алмаған бақ тайса малменен бас құралмаған күніне тоқсан түрлі көрсең бәле сонда да күдерүзбеаллаайды біз үмітпенен шықтық көпшілікпенен үлкеніміз бар кішіміз бар балаларымыз бар науқас кісілер бар барлығын шақырдық енді қырықтың бірі қыдыр мыңның бірі уәли деген алла қаласа біз жауын күтіп отырмыз маңғыстаулықтар жаңбыр тілеп отырса қарағанды облысында қалың қар жауып тұрғындарды әбігерге салды мынаны күректің бәрін тығып тастағанбыз қыс бітті жергілікті тұрғындар мен көлік жүргізушілері қар басқан жолдар мен үй аулаларын ұялы телефонға түсіріп әлеуметтік желіге салып жатыр күн райының өзгеруіне байланысты бүкіл өңірде ескерту жарияланды салдарынан алматы екатеринбург тас жолының қарағанды балқаш бөлігінде көлік қозғалысы біраз қиындаған еді қазір жолдағы жағдай қалыпқа келтірілді синоптиктердің болжамынша осы түнде қарағанды облысының оңтүстік аумағында да қар аралас жаңбыр жауып кей жерлерде жел екпіні күшейеді айта кетейік келіміздің тоғыз өңірінде ауыр айының күрт бұзылуына байланысты ескерту жарияланды кей облыста күн суып үсік жүрет. алматы Қызлорда, түркістан мен жамбыл облыстарында жаңбыр жауып бұршақ пен дауыл болады кей жерлерде найзағай ойнап секундына 15-20 метрге дейін жел соғады ақмола мен батыс қазақстан облыстарында тұман түседі қарағанды облысында жел күшейіп жауын шашын болады деп күтілуде маңғыстау облысында да шаңды дауыл соғады деген болжам бар өзге де ақпараттарға ойсақ алматы қаласы мен облыстық полиция департаментін басқарған генерал майор серік күдебаев ішкі істер министрлігінің бұйрығымен қызметінен босатылды бұл туралы ведомство өкілдері ресми түрде хабарлады еске саламыз бас прокуратура полиция департаментінің ғимараты мен алматы әуежайының қараусыз қалуына байланысты тексері жүргізгеннен кейін серік күдебаев қаңтар оқиғасы бойынша қылмыстық іске қатысы бар деген күдікке ілікті айта кету керек бұған дейін алматы облысы полиция департаменті бастығының орынбасарлары жұмыс жұмыстан кеткен еді қаржы жымқырды қарағанды облысында қарттар үйі тұрғындарының зейнетақы төлемдері мен жәрдемақыларын ұрлау фактісі бойынша қылмыстығы тергеліп жатыр қылмысты жасат деген күдікпен қарағанды облысындағы мекеме меңгерушісі және әлеуметтік қызметкер ұсталып тергеу изоляторына қамалды қаржылық мониторинг агенттігінің хабарлауынша әлеуметтік нысанда 90 адам қамқорлықта оның отызы мүмкіндігі шектеулі азамат болса алпысы зейнеткер қарағанды облыстық соты қарттар үйінің басшысына қатысты екі ай мерзімге қамауға алу түріндегі бұлтартпау шарасын санкциялады тергеу жалғасуда тергеу мүддесіне қатысты басқа мәліметтер жария етілмейді жаһан жаңалықтарына ойсақ, вашингтон украинаға орталық және шығыс еуропаға 713 миллион доллардың қаруын жөнелтуге уәде берді бұл мәлімет ақштың мемлекетті хатшысы мен қорғаныс министрі киевке барып президент владимир Зеленский мен кездескеннен кейін жареланды. американың бас дипломаты энтони мен пентагон жетекшісі ллойд Остинның украина астанасында зеленскиймен жүздескенін assaciated асы агенттігі хабарлады бұған дейін украина лидера донбастағы ауыр қару сұрайтынын мәлім деген қазір киев осы мәселе бойынша вашингтонға қысымды күшейтіп жатыр ал киевті ала алмаған ресейліктер бүгінде донбастағы луганск және донецк облыстары үшін шабуылды үдетіп жатыр сонымен бірге ресей армиясы мариупольдегі мыңға жуық бейбіт тұрғын мен екі мыңдай украиналық жауынгер бекінген азовсталь болат зауытына қайтадан әуеден соққы беріп оны штурммен алуға әрекет жасап жатыр айта кетсек өткен аптада президент владимир путин бұл зауытты шыбын өтпейтіндей етіп бұғаттауға бұйрық берген еді президент қасым жомарт тоқаев қазақстан халқымен өз атынан Эммануэль макронды президенттік постқа қайта сайланумен құттықтап оған қажымас қайратпен жауапты қызметте сәттілік тіледі және де мемлекет басшысы макронды қазақстанға ресми сапармен келуге шақырды макрон францияда жексенбіде өткен екінші турда жеңіске жетті ол қарсыласы марин лепенді еш күмәнсіз ұтып отыр макронға халықтың 58 сегіз пайыздан астамы дауыс берсе лепенді қолдағандар қырық бір пайыз ғана осылайша елисей сарайының қожайыны соңғы 20 жылда қайта сайланған алғашқы президент атанып отыр ол енді францияны тағы бес жыл басқарат. ал еуропа одағы лидерлері бесінші республикада 10 жыл үміткердің жеңіліп макронның жеңгені жайлы жаңалықты қошыметпен қабылдады рахмет достар рахмет отандастар осындағы және шетелдегі азаматтарымызға алғыс айтамын өйткені көпшілігің сенім артып республиканы басқаруды тағы 5 жылға маған тапсырып отырсыздар бүгін сіздер гуманистік өз құндылықтар бар республикалық жобаны таңдадыңыздар және де бұл әлеуметтік әрі экологиялық жоба әсіре оңшылдар жетекшісі марин лепен жеңілгенін мойындағанымен макронға қарсы саяси күресті әрғарай жылғастыруға жалғастыруға ол маусымда өтетін парламенттік сайлауда басым түсуден үмітті ел жаңалықтары ауыл тұрғындарының тұрмысы қашан жақсарады жергілікті билік неліктен сапаға емес саңға көбірек көңіл бөледі бұл мәселелер бүгін мәжілістің жалпы отырысында талқыланды ұлттық экономика министрі ауыл елбесігі бесігі бағдарламасы бойынша атқарылған жұмыстар туралы баяндады толығырақ тікелей эфирге қосылған тілшіміз берік көшербай тарқатады берік қайырлы күн қайырлы күн ақерке ауылдарды гүлдендіру бағытында біраз жұмыс ауыл елбесігі бесігі бағдарламасы аясында істеліп жатқаны белгілі жобаның мақсаты инфрақұрылымды жаңартып жаңа өңірлік стандарттар параметрлеріне жеткізу бір сөзбен айтқанда ауылдағы адамның өмірін жақсарту ұлттық экономика министрінің мәліметінше соңғы үш жылда ауыл елбесігі бағдарламасы бойынша 206 миллиард теңге бөлініп екі жарым мыңнан астам жоба жүзеге асты алайда депутаттар саннан бұрын сапаға көңіл аударуға жеттеді. себебі кейбір жергілікті билік жоғары жаққа жақсы жұмыс істеп жатқанын көрсету үшін көптеген жобаны жүзеге асыруды әдетке айналдырып алды жолды жөндіп, балалар ойнайтын алаң ашудан аса алмаған әкімдер де аз емес ал ауыз су медицина интернет жұмыссыздық тіпті жайылымдық проблемасы шешілмей тұр қала мен ауылдың арасындағы алшақтық білімнен ақ байқалады ал ұлттық экономика министрлігі өңірлік стандарттар параметрлерін жаңартпақ бұл ретте депутаттар осы стандарттардың да саны олған түрі бар деп ә, сыңғалды. ауылды болашағы бар болашағы жоқ шекаралық аймақтағы тірек ауыл деп бөлуде де сұрақ көп екенін айтты Шалғайда елді мекендердің өзекті проблемаларын тағы бір көтере отырып олардың қайсын бірінші кезекте шешуді анықтау қажет екенін талап етті мендегі ақпарат осы студия сөз тізгіні сіздерде рахмет әріптес тікелей байланысты қосылған бер көшірбай. әзірге келіп түскен ақпарат осында жаңалықты ұлттық арнаның телеграм желісіндегі парақшасынан да оқи аласыздар амандықта жүзескенше.